Эквадор полициясы браконьерлердің жолын кесті. Желікті қорғау қызметкерлері акула жүзбек қанатының 200 мыңға жуық данасын дәркіледі. Қылмыстық іске қатысты 6 адам қамауға алынды. Табысқа кенелмек болған қаскүнемдер 50 мыңға жуық жыртқыш балықты сойып салған көрінеді. Контрабандалық жолмен алынған тауардың қара нарықтағы құны 1,5 миллион долларға бағаланып отыр. Айта кетейік, акула жүзбек қанаттарынан жасалған сорпа Қытайда жеңісігі ас саналады. Браконьерлер заңсыз тауарды халықаралық нарыққа шығармақ болған. Біздің пайымдауымызша, Азия елдеріне жөнелтуді жоспарлаған көрінеді.